Барыңыздарға салам. Менің атым Мирулан Бек. Жашым 25-ті. Бішкек шарынан болам. Музыка дүниесіне аралашып, ырдап қалғанымның себебі бұл кішінекей бала кезімдегі қиялдарымдың бірі. Кішінекей кезімде айылда жүргенде атамдың енесі қалуек деген әкем қомыс шертіп ырда шөккен, әртүрлі қару сынақтарға қатысып, байгелу орындарға ие болып, абдан жақсы ырдап жүрсекен. Үйде болған учурунда қомызды қолына қарматып, мен ырдап жүркем. Анан қомыздың башын тиштеп алып, угуп турчекем ырдап жатканда. Ошол кезден тарта музыкага болгон кызыгуум пайда болуп, чоңойгондо чоң сахнага чыгуу кыялдарым жаралып, мына бүгүн Асман вокалдык теледолборуна катышып, ошол бала кезиндеги кыялдарымды орундатайын деп турам. Бардыгына ийгилик каалайм. Саламатсыздарбы, урматтуу калыстар тобу. Саламатсыңарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Мирулан, чыныгы жылдыздай болору келдиң, моментип алып, саламатчылык, кандайсың? Рахмат, жакшы. Жакшы, маанай жакшы экен буюрса, настрой жакшыбы? Сон 5. Тутабызбы? Кудай буюрса тутабыз. Эмне иш менен алексиң? Азыркы учурда мен коопсуздук кызматында эмгектенем. Жана быйыл окуумду аяктадым. Коопсуздук кызматы дегенде? Орусча айтканда служба безопасности. Түшүнүктүү, хорошо. Анда сага ийгиликтер. Чоң рахмат. Бирулбек, жалгыз эле мени карабай, каныкей деле карап турдубайсыңар. Анткени сиз аябай катуу сындайт экенсиз да, сиздин көңүлүңүздү алып коёюн дедим. Жок, аябай катуу даярданып келиптир. Мирулбек. Мирулан, көңүлдү, кыздардын көңүлүн башкача алат. Келип тароо эле бирден гүл берип, мындай тортиктерден берсең ошондо мындай жылмайып калышат да. Негизи ушундай ой болгон, бирок уюштуруучулар тобунан бир аз түшүнбөстүк болуп кетеби деп аны жасаган. Пара берип атат деп. Турагат этсеңиздер, урматтуу коллегалар, Мирулан Бек, мен абдан үмүттөнөм, Кудайым буюрса сиздин келечекте биздин мекенибиздин, мамлекетибиздин коопсуздугун ушундай эң сонун коргоп берген адис чыгат деп үмүттөнөм. Бирок бүгүн мен сизге бүгүнкү сиздин ырдаганыңызга менин жообум жок. Кечириңиз мени. Эгер уруксат болсо, акапелла деле аткарып берсем болот бийик ырлардан. Эми принципи баары түшүнүктүү болду бизге. Бирок суроон калтырсаң, бир эки сап, э? Эки сап. Келиңиздер анда сиздер үчүн кыргыз элибиздин эски чыгармаларын аткарып берейин. Айылдын ар жагынан алмалуу колхоз багынан кечкурун иштеп тең кайтып ай кел аткан
Миштептен қайтып ай кел атқан күнді сағынам. Ай, азаматсыз Мирулан, бүгінгі эфирді жақсы қолдап кеттіңіз. Жоқ, рахмет. Мен жоқ деп айтам, бірақ сіз ойлап ошыңыз керек, мне үшін жоқ деді. Сіз албетте жақсы даярданып, аябай әрекет қылып атасыз. Бірақ мен ойымша Асман шоусы үшін ең биік деңгейдегі вокал керек болып атады деп ойлаймын да. Ошон үшін сіз мені кешіріп қойыңыз, тілекке қарсы жоқ. Мирланбек, сіздің шайырдыңыз жақты. Жігітке 70 өнер аз қылады дейді. Ошылдағы жақсынаққа бір өнеріңіз бар екен, бұйырса. Бұтай, мен ойлайым, ошыл қайсыл жаққа барбаңыз, ішіңізді болуы, айлыңызды болуы, ошыл бір мындай ең шайыр таланты жігіттерден ұқшайсыз, бүтшерден мындай, знаете, мындай звездочкасы болып ұқшайсыз, бұйырса. Біраз-біраз жетпей қалды маған, Мұрат Насыров, я айтатыны біз айва жақсы білеміз, кабактарды көрді ашылық ілгері, ана айвай мындай өзі көп тағы мындай вокалдық шебершілікті талап қылмайды бұлар, бірақ айвай тонкий бірер да, мындай душасымен ырдаш керек та, бұларды Насыров айва жақсы деп қойып тұр, ошон үшін тілекке қарсы мен дағы жоқ деп айтамын. Мираланбек, үш жоқ. Мен ойымша, албетте сахнаға шыққанда контакт болыш керек көрушілерменен. Аны сіз жақсы алып кеттіңіз. Бірақ сахнаға шығып отырғанда ошо көз қараштан мұрда талант болыш керек. Сіздікі болса ритм жағынан кішіне қиыншылықтарыңыз бар екен. Ритмден байт болшыңыз керек, чувство ритмі деп қойды тұрыш еткен. Музыка жай шығып қалды ұшайтын мен үшін? Жоқ, музыкада емес. Кеп музыкада емес, кеп сізде. Сіздің чувство ритмаңыз айвай слабый, ошында. Ал нәрсе менен сіз екінші тұрға өткен күндегі екінші тұрдан құлап кетесіз. Ошындықтан үмітіңізді кейін үзбейле, азыр жоқ деп айтасыз. Барыңыздарға чоң рахмат, көңіл бұрғаныңыздар үшін чоң рахмат. Құдай бұйырса, эмки сезонда. Құдай бұйырса, күтеміз. Азаматсың, мына жігіттің сөзі ұшында болу керек. Сіздің ақырғы жігіттік сөзіңіз айвай жақты. Эмки сезонда келем деген. Бұйырса, эмки сезонға жақсы мұндан да мықты дайырланып келгенге әрекет қылам. Қалсар тобының әрбір сөзіне мақұлсыз ба, жоқ қарсы да бар біраз? Қандай десем, маған шейін мықты ырдағандар болған ұқсайды. Ошол ырдағандардан кейін менің атқарған ырым біраз орташа болып қалған ұқсайды деп ойлаймын да. Азыркы кыргыз жаштарына қандай қалуу тілегің бар? Ырчыларға емес, негізі жаштарға? Негізі жаштарға қалап кетерім ыйманды болсын. Анткени ыйманчылық азыркы кезде аябай аксап баратады. Анан улууларды сыйлап эмгектениш керек. Эң башкысы эмгек. Мага аябай жактың, азаматсың.